Сәлем, сендермен Мерей. Бүгін біз ұбт-ға қалай дайындалу керек және жіберетін топ қателіктерді айтатын боламыз. Ең бірінші қателік ол уақытыңды дұрыс басқармай оқу. Яғни бұл нәрсе ең біріншіден сенің денсаулығыңа зиян, екіншіден бұндай темппен сен ұзаққа бармайсың және үшіншіден сенде выгорание болады. Мысалға алсақ, спортшылар мәреге жеңіспен жеткенше өздерінің күшін сақтау үшін жарыс басында ақырын жүгіреді. Сол секілді сен де сенің дайындығың нәтижелі және ұзақ уақыт болу үшін әр пәнге белгілі бір уақыт бөлу керек. Яғни қатты көп уақыт оқымай, аз-аздан үздіксіз дайындалу керек. Екінші қателік ол қатемен жұмыс жасамау. Қатемен жұмыс ол жоғары балл жинаудың ең эффективті жолы. Яғни анализ жасау. Сен мысалға белгілі бір пәндерден болсын, тақырыптардан болсын, ақсаңдап жататын болсаң, сол жеріңді қатемен жұмыс арқылы қайтадан жөндеп отыру керек және де оқып қайталап отыру керек. Және үшінші қателік ол қиын тақырыпты дұрыс схемамен оқымау. Яғни сен кез келген тақырыпты түсініп оқу керексің. Егер де сен сол тақырыпты түсініп оқитын болсаң, сол тақырып туралы сенің миыңда жалпылама түсінік болады және оны ары қарай алып кету оңайырақ болады. Түсінгеннен кейін барлығын есте сақтау керек. Ал есте сақтаудың ең эффективті жолы ол практика жасау. Мысалға, тригонометрия формуласын алып қарастырайық, немесе тақырыбын. Сол тақырып бойынша сен көп есеп шығаратын болсаң, яғни практика жасайтын болсаң, сенде автоматты түрде оның барлығы жатталып қалады. Және келесі қателік ол дайындықты кейінге қалдыру. Ешқашанда дайындығыңды соңғы айға немесе кейінге қалдырма. Сен ең бірінші өзіңе приоритет қоя білуің керек. Саған не маңызды? TikTok көру, телефон қарау, немесе достарыңмен қыдыру, немесе армандаған мамандығыңа грант қатысу және өзіңнің болашағың. Бұл жерде таңдау өз еркіңде. Жалпы өмірде басқара алатын дүниелер бар. Ол әрине уақыт және күнделікті жасайтын өзіңнің іс-әрекетің және дайындықты қазір бастау. Сол себепті өзіңе беріліп тұрған әрбір мүмкіндікті пайдалан, қолдан және уақытыңды бос кетірме. Осы пайдалы ақпараттар ұнаса, лайк басып, комментарий жаз және достарыңмен бөлісуді ұмытпа.